Assalamu alaikum, kımbatlı görürmen. Jetsu arnasının tikeli eferinde jañalıktar, studiyada Marlen Aydarhanlı. Bak kızmetkerlerinin kasbi merekesimen bugün memleket başçısı kutuktadı. Kasım Jomart Tokayev Twitter'deki parakşasında jurnalistlerin pandemiya kezinde tabandı kızmetlerine erekşe alğıs bildirdi. Bukaralık akbarat kuraldarının kızmetkerlerin kasbi merekelerimen kuttuktaymın. Jahandık turaksızlık jağdayında onun içinde pandemiyaga karşı küreste sizlerden kızmetlerinizden mağızı zor. Koğamdı jağırtuğa bağıttalgan memlekettik sayasatta jüzüge asıruğa koskan lösteriniz üçün alğıs bildiremin. Sizlerge tabıs jäne bak bereketleymin. Kazakstan Respublikası'nın prezidenti Kasım Jomart Tokayev. Елордадан жеткен Ақжолтай жаңалық. Белгілі журналист, Жетсу телеарнасының директоры Серік Абікенұлы бұқаралық ақпарат құралдары саласындағы президент сыйлығын алды. Мәртебелі марапат ұлттық бақ қызметі мен журналистиканың дамуына қосқан еселі еңбегі үшін берілді. Серік Сарыбай 2000-2003 жылдар аралығында Оңтүстік Астана телеарнасында бас редакторлық қызметте жүріп, Сойыл атты тұңғыш тележобасын жарыққа шығарды. 31-ші арнаның Информбюро жаңалықтар қызметінде 6 жыл жетекшілік етіп, осы арнада тарих безбені, тұжырым, кім, ел сойылысынды жобаларды елге ұсынды. Сондай-ақ, тіл сақшы, пікірлер пирамидасы, тарих тарасы, тағдыр мен тұлға, монолог, болмыс, және де тыңдаш айналайын бағдарламалары қазақ хандығына 550 жыл 40 сериялы деректі циклының және тағы басқа көптеген хабардың авторы. Өмірден өтсе де санадан өшпейді. Бүгін қазақтың бір туар перзенті, журналист Бейсен Құранбектің өмірден өткеніне 40 күн. Жоқтығын айту ауыр, жеткізу қиын. Ел жұрты сағынған көрермені әлі күнге егіле еске алып келеді. Бізде келесі топтамамызды асыл ағамызға арнадық. Үйге келіп шешем айттым, шешеме қалжыңдаса беремін. Шеше қатқанс кеш алтаптым дедім. Мен болдық. Kendimde elim koşuyor, at kamerim cürükken, balları mekiliz koydum. Ben kişim 94 tane, 90 deken. Just oyun da. Sonra just ne işi deken dedim. Serioz ne olur şey dedim. O zaman dedim, 90 deken dedim. Ya, Бейсен Абайұлы риясыз күлдіріп әзілдесе де білді. Жанына жақындармен кездескен адамына шырайлы шуағын шаша жүрді. Әр уақыт еңсені езгілеген мұңмен өмір сүруге болмайтынын ұғындырды. Тележурналистиканың маңайында жүрген азаматтарға таныстырады, сол кезде мені қызық таныстыратын өзі. Бұл спортшы дейді. Сендер ана түріне қарап ойламаңдар бұның қандай спортшы деп. Бұл спорттың ең ауыр түрімен айналысады дейді. Саңалар күледі енді, ойлаш, ауыр тұр дегенін ауыр атлетика егенде жаңындай. Саңағы күледі ғой әділіп. Сөйтсе айтады ол кісі. Сендер расымен күлмеңдер, бұл спорттың ауыр түрімен айналысады. Оны сендер дер кезінде оның жазғанынан көресіңдер дейді. Қалжың адамдар арасындағы ыстық татулықты арттыратын құбылыс. Ол әріптестерімен осылай қалжыңдасып жігерлерін жанитын. Абайұлы ақын болмаса да өлеңді жан жүрегімен оқитын. Жетісулық шайырлардың өлеңдерін көпке ұғындыра насихаттады. Қуаныштан күліп, ойым бір шалқып, билемек, кеттім мен сосын күнәсіз арман сүйрелеп, қара шашты, балақым болып тұр екем, қабырғадағы айнаны көрсем үйге кеп. Ақын боп кеттім, ақын боп кеттім, обал не? Болмаймын ба? Жоқ әлде. Ол бес аспап жан болатын. Спорттан да құралақан емес еді. Стол теннисі, шығыс жекпе-жегі айкидомен дайналысты. Дәстүрлі қазақ әндерін тыңдауды ұнатты. Ұнатып қана қойған жоқ, сол саладағы азаматтарды өзіне шәкірт етті. Бейсен ағамның жүрген жерінде міндетті түрде болса, домбыраның сырнаймен қазақтың әндерін, соның ішіндегі мынау жетісудің әндері керемет шырқалады. Дәстүрлі әнге қатысты жүрген осында барша азаматты Бейсекең ерекше жақсы көрді. Қай қайсысы болмасын, Бейсекең ерекше көрген кезде құрмет жасайтын. Сендерді қалай елге жиірек таныстырсақ деп осы Жетісу телеарнасында қаншама жобалар ашылды. Қазақ әні, анау балаларға арналған, әр қайсымызға жеке-жеке мынау бейнебаян түсірген, бұл ешқашан қандай облыстарда болмаған.
Бейсен Абайұлы Алматы, Астана барса да туған өңірін сағынып тұратын. Сол мекеннің өсіп өркендеуін, дамып көркеюін шын ықыласымен қалады. Өз үлесін қосты. Соның бір айғағы Жетісу жеріндегі республикаға танымал өнер азаматтарының әндерін насихаттау еді. Медет Жұмабай, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Біздің Бейсен, жуырда күллі Қазақтың ардаулы Бейсен Құранбек жайлы кітап жарық көреді. Жинақта тірісінде атаңызға айналған тұлғаға арнап жазылған өлең жырлар, қазаны бөліскен көптің көңіл айту хаттары топтастырылған. Көзін көрген, өзін көрген дос-жаран әріптестерінің естеліктері де бар. Кітаптың шығуына Бейсен Абайұлының әріптес достары мен ел шежіре баспасы демеушілік жасаған. Шартарап тұшол өтейік. Бүгінде әлемде 10 миллион адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 497 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 5 миллионнан аса науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Францияда коронавирусты жұқтырғандарды қадағалауға арналған ұялы қосымшаны ендіру жобасы оң нәтиже бермеді. Бұл бағдарламаны іске қосқаннан кейін 3 апта өткенде арнайы мониторинг жүргізілді. Алайда жеке дерекке асасақ, Франция тұрғындары бұл құралды қолданбауды жөн көрді. 65 миллион халқы бар елде бұл бағдарламаны жүктегендердің саны 2 миллионға да жетпейді. Оған қоса мобильді қосымшаны жүктегендердің 4-тен 1 бөлігі кейін бұл бағдарламаны қайтадан өшіріп тастаған. Грузияда туризм тұралады. Халықаралық әуе рейстері шілденің соңына дейін орындалмайды. Бұл туралы елдің азаматтық авиация агенттігі мәлімдеді. Бұған дейін 1 шілдеден бастап әуе қатынасын қайта қалпына келтіру жоспарланған еді. Алайда тасымалдың жандануына әлемдегі эпидемиологиялық ахуал кедергі болып тұр. Сондықтан туристік маусымның ашылуы да кейінге шегеріледі. Вьетнамда маусым айы басталғалы аптап ыстық. 40 градус ыстыққа шыдамаған фермерлер енді күрішті түнгі мезгілде егетін болды. Соңғы апталарда Тамтхан елді мекенінің шаруалары сағат түнгі 2-де ұйқыдан тұрып, егіске шығып жүр. Қараңғы болғандықтан күндізгі уақытпен салыстырғанда еңбек өнімділігі төмен. Алайда түннің салқынында ұзағырақ жұмыс істей алады. Сондай-ақ түнде еккен күріш қурамайды. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы. Қымбатты көрермен, әзірге осы, біз өздеріңізбен 20-30-да қайта қауышамыз.